қырыңды бір тамшы тамама деп арман қылдың. Түйіліп ұзақ тұрар болсам, асықпай кеп апталап жауғал жүрмін. Бұршақ ұрған жер қашан оңылшы еді, жанын алсаң жаңадан жарған бүрдің. Жауын аз бұлт келеді жарқылдағыш, айғайыңмен келеме алдандырғың. Тамшыда тама тас теспей ме, ар жағын түсінсеңші аңғар болдың. Қойып өтер өткінші емеспін мен, сіркіремей сіберлеп чөл қандырдым. Тұтасып көкжиекпен түйіліп ап, үшкін үштін жауатын ақ жаңбыр мына Тасқын кетті, тасымен құмы қалады. Сапы сынса сақталып қыны қалады. Ойда жоқ оқиғаны құрастырып, жамиға тілден тіркес тізіп алады. Әншейін өзі пысық келін құсап, жығылған қисайғанға күліп алады. Өте шебер деушеді түбін тесет, күлдіреңдеп отырып бұзып алады. Ал енді қайын жұрты жұмсап жатса, күйеу бала екетпей тілін алады. Бірақ оған сөз ұстар жігітсің деп, жайын бұғып танытты жылы қабақ. Қой сойуға еңкейсем емдейленіп, күйеусен қоя ғой деп тұрып алады. Желек ап, су тасуға бейімделсем, бір балдызым қолымнан іліп алады. Алақанға түкіріп отын жарсам, тағы бірі балтамды жұлып алады. Күйеусен күйелеш боп қаласың деп, жеңгейлерім қазан жаққа жеңгейлер кіріп алады. Жұмысын ымсыз айтып үнсіз біткен бұл елдің қызы едім ұлым ана. Күйі бар күллі жұртты күтіп алар, күйеуге отырған жоқ күні қараба. Жамиға сала берсе іріткі дау, мен әзілге бұрайын қызықтылау. Ер жігіттің үш жұрты болар екен, өз жұртында тілекпен үміт тұрау. Қайын жұртын шығарып сақанаға, аямай шапалағын ұрып тұрау. Ал ендігі бір жұртым нағашым ғой, қарсылас боп қасыма шығып тұрау. Түтіккен нағашымның түрін көріп, көңілім болып отыр қырық құрау. Нағашыға жиені еркелейтін санамызда салт дәстүр тұнып тұрау. Қимайтын қыл құйрығын бәсірек ап, жиен деген жүрмеуше дырықтылау.
40 жұбар тай түгіл 40 жылда жабиғадан алған жоқ сынық бұрау. Алдында қайын жұрттың қаймықтырып, әуелі жеңемін деп жіліктің ал. Басқа емес жамиғаға жиен болған, өзімде сорғалым жігітпін ала. Байқалса бұрынғыдан күштарының, арқасыл жаңа дәуір ықпалының, ойымызға орнаған ұлығымды өлеңмен жеткізейін жұртқа бүгін. 5000 жылдық тарихтан бері қарай жұңқылықтары бір сенің түп тамырың. Төбеге туған елін тұлғып көтер, тағдырлас ортақ тұлға ұстанымына Ал махасин қауға келіп, тасылағын өзінің сабыртқа Үштін үштін жауам деп үндемесем, лайқылып қара жердің топырағын. Майса шіріп, мал жанына тозып кетер. Тілеймісің жаңбырдан жасығанын. Мен мұна байтағы деп атырабым көлденеңнің бұлты боп бақыладым. Шалғынына чаң қонып бара жатса, жуып жайып алам да ашыламын. Күнісіп көлең-көлей баспаса жұрт салқындатып алуға асығамын. Сен сияқты бауырлап жатып алмай, бабыммен жауамында басыларындай. Ау, қаншалық жасырған мен тереңі ғой, бұл нағыман жалқаудың өзені ғой. Ел сөзін сыйлаған, ұстаған соң сыйлайды деп екі шықпау жауап береді ғой. Сенеп бұссаң, сеніп тартар жілік шықпас, белдемесі қанатсыз келеді ғой. Жамбас майсыз жауыр несіз болып, қайын жұртың тірідей өледі ғой. Балдыздарың балтаны ұстатпаса, бақайын шауып алады дегені ғой. Қобырап суға түсіп кетеме деп, қолыңа черек алса ереді ғой. Күйеуді күйелеш болып қалады десе, жеңгелерің кісінің берені ғой. Біздің елде Азынабай күйеу болған, Шәкпісінің маңдайы күйеу болған деген өлең есіме келеді ғой. Бәрі қаптап еш жұмыс істетпесе, сенің пысықтығыңның себебі ғой. Қолам деп бетің ешкім айтпаса да, қолаба деп бетіңе айтпаса да, қолыңнан келмейтінін сезеді ғой. Ау дейсің бе сорғаным жігіт мынау, жүзіңе бара жатыр жүріп қырау. Қыл үстінде еске сап қырықтайды қайын жұртта шығарды бүлік мынау. Бұрындар аузына алмау шеліп бүгін нағып бастады бүлікті дау. Бәсе екі баласы еріп келген соларған қойнағашы жүріп мынау. Дәстүрін айтқан болып нағашының қасқырың ар жағында болып тұрау. Мен айтқан бұл ескеріп қайын жұртқа қуышын құрғайтпасын біліп тұрау. Еркеміз ау екемер дегендейім бұл нағыман есепке жүріп тұрау. Маған тартса ақ көңіл болушы еді, бұл өзі кімге тартқан жұмыс қылау. Мен біраз сорғалың жан екенмін, істігіне жіберді іліп мынау. Күйдіргі нағыманға нағашы болып, күймейтін отқа тағы күйіп мынау бай. Ал отанларға теңесер төбен көкпен, әр қадамы әлемді ереңдеткен. Ортақ тұлға танымын арқау етіп өреңе ризамын өлеңдеткен. Бейнетпенен зейнетте бірге болып өзінің келешегін кемелдеткен. Даңғықпенен намысқа
бекпен. Тағдырлас шың бұлттар мәңгілікке, ортақ тұлға танымын терең кеткен ай. Ал күленің желін арқан елішіден, сіздермен шаттығымды бөлісіп ем. Құлпар үскеніденің тұрғындар жондан жорға мінген тегісімен. Атақтапты көліктермен тойға келді нелер мықты шықпай ма елішінен. Жүйріктерін жұтқындып топ қадырды бұл елдің сығайлары серісімен. Мәңген көлік баптаған күлігі жоқ қорқамын нағыманның келісінен. Өмірінде мосайлап көргені жоқ темір атқа жармасақ терісінен. Атты көлік айдайтын куәлігі жоқ атқа мінсе қорқады желісінен. Жігіттер жүр желігін желге қосып жиреніп керісімен торысымен. Буырын шамға көміліп бұтартарсыз, кеп тұрған сен ғанасың кебісімен ай. Қолдаса қайын жұрты ледегі, нағыман шабытына мінер еді. Бұл жерге ап келгенім басқа емес, сүттен таза қардан ақ жүрек еді. Іле деген мекені тұлпарлардың, өңшем сүлік жорғамен күрең еді. Жиендерін ақ белсем текті жұрт қой, өздері айтқызбай ақ білер еді. Сен құсап қайта-қайта сұратпайды, үйірімен айдатып жібереді бай. Жәкіштің сөз осы ма білем деген, жөнін айтып қоямын күлемдемен. Жаяу жалпы кеп тұрған сен ғана деп, түртпегіңді қойсаңшы түгенбеген. Өз ауылға барғанда сал серімін, құндыз түкті жібек жал күреңменен. Ауылның сыртынан ән салғанда, бедеуді бел астына жіберлеген. Жиылып қыз бозбала қызық көріп, көтеріп ақ кететін кілемменен. Ал енді қайын жұрттың жайы басқа, атындайын болғанмен мінем деген. Күйеулікті ұмытып, ақынмын деп маңғазсып машинамен жүренбемен. Жақсы салтты сақтаған жігіт едім, дәстүрден еш қателік жібермеген. Сол үшін әдейілеп жаяу келдім, бұрынғылар сап кеткен сілемменен. Қайын жұртқа келгенде түстік жерден, атынан түспеуші ме күйеулеген ай. Шуағын ұлы отан нұрғып шашқан, даңқымыз мұхит торап құрлықтасқан. Құнарлы ұлан байтақ жерімізді, әрін қалқы еңбекпен бірлікті ашқан. Бірлікте жазған ұлы тарихты, оған куә жер шары түңлікті аспан. Жаратқан шұғылалы мәдениет, ұрпақтар әңгіп айтып жырғып қосқан.
Бұл рухты бірлікте жетілдірген, сенімдерін сақтаған бұл жұтпастан, орта буын жүрекке ұяласа, кетпейді бойдан қайрат бірлік бастан.五湖四海找朋友，民族团结。和谐就像一家亲，处处花开。全国人民奔同愿伟大梦想，相亲相爱总团结，欢乐沸腾啊！耶耶耶！Қайсарыңға қайын жұртқа әдейі жаяу кепсің, бар екен сылтауыңда айтарыңда. Прауаңның жоқтығын жасыратын қайын жұрт ең маңызды майқаныңда. Тұрмысып келе жатыр деп естігем, талқының кезеңінің қайқаңында. Алты ретің сөгіліп кеткен жоқ па, бүтін бөзі пәтіңкең байпағыңда. Дәстүрді мықтыстанып жаяу кепсің, өзімде құштар едің найқануға. Эдеге осы бойы қалмайсың ғой, ұзағанда қайтасың ай соңында. Келуі ғой күйеу боп келіп апсың, артығым боларын байқадың ба? Қайын жұрт арт жағымнан қарап тұр деп, тағы жаяу жүресің бе, қайтарып жаубай. Ал нақаға сен айтқаннан сенім деген, қарасақ үлкенігім көңілменен. Жоңғоша социалистік жорығына селкеусіз ілесеміз сенімменен. Назари сенімменен, назариялық сеніммен қаруланып, желпінсем желкенімді желірлеген. Түзуге деген сенім түзу бастап, бой бүйөз босаңдыққа берілмеген. Мәдениет сенімі мәйегімдей, өлеңменен өнермен бөлінбеген. Таным айқын сенімі бекеменміз, тарих қолқынында жеңілмеген ай.高举民族团结的伟大旗帜，满怀激情地迎接各种挑战，筑牢中华民族共同体身。Ал жүрген соң бір ниеттің кемесінде, жарасам болды саған демесінге. Биылғы жыл тағы да сәбилі боп нахаңның айдарынан желесуде. Сол баланың мен алдым кіндегі жолын ағайын бәрекелді демесін бе. Айналайын қолының ғұмырының бойы болашақтың белесінде. Ал енді нағманға айтарым бар, ел алдында айтпасам елесін бе. Көсеуге күйеу алып атылат деп айтқан сөзің әлі күн елесінде. Айт сайын мінезім бажуалап, ұрсасында жүресің сөгесіңді. Тампиып тіркістеніп тілін безеп, менімен дайын тұра дегесің бе. 20 жыл жазықсыз жамандады, 4 балчаш қалғанша төбесінде. Жаманатты қылғаны аз болған жоқ, енді соның орнын төлесінде. Соның бәрі өтірік болып шықты, нағман балайды екен мен есілге. Ырымдап жақсы адамға жол береді дейді кешегі үлкендердің кеңесінде.
Бала кіндік шешеге тартат дейтін ырым жосынға еріксізден сенесің бе? Нағымам мені жақсы көреді екен, әйтпесе бұл шешімге келесің бе? Ырымдап мендей болсын демегенде, балаңның кіндік жолын бересің бе? Армысыздар, құрметті Тоғызтарау көлденеңде өтіп жатқан 19-шы кезекті ақындар айтысы бүгін міне ең соңғы мәресіне жетіп үлгірді. Ал енді осы айтыста Алтай іле Тарбағатайдан қатынасқан ақындарымыздың нәтижесін көретін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. облыстық 19 кезекті ақындар айтысы қазір аяқтады. Осыған қатысқан ақын өнерлі термешілер қазір сахнаға шығып сыйлығын алып түсіп отыр. Ақындар айтысын орналастыруға көңіл-күй ерекше, көңіл-күй жақсы. Көрермендерге көп рахмет.